А, екеуің типа құрбы болып алдыңдар ма? Ну, ты. Қалайсың, Амина? Жоламан саған көз қырын салып жүр. Достық қой. Конституция қай жылы қабылданды? Ойбай, білмейді екенмін. Ема, міне қара, білетін адамдардан. Конституция қай жылы қабылданды? Қайда? Е. Ерлан аға. Ема, ойланай, жоқ. 91-де, 91-де. Жоқ, ей, ема. Енді. Ол независимость екен ғой. Иә. Сен білмей тұрсың ба? Конституцияны білмей тұрмын. Конституция қай жылы қабылданды? 95-жылы қабылданды, 30 тамыз. Ужас, ужас, не Вау. Тәуелсіздігіміз қашан қабылданды? Ей, тәуелсіздік шатастырып жатыр. Иә, дұрыс. Ерлан айтса, біледі. Жарды. Эльдана, қалайсың? Не жаңалық болып жатыр? Қалыпшылар қалай қабылдап жатыр сізді? Керемет. Пока бәрі Э, жақсы. Көңіл білдірген жігіттер жоқ па? Пока жоқ. Пока что. Жазғандар бар ма, түнде не істеп жатсың, қалайсың, че делаешь, Жазғандар ма? спишь деп, иә? Солардан жоқ. Бірақ инстаграмда жазып жатыр, үміткер болып келемін деп. А, болды, күтеміз. Үміткер болып келсеңіздер болады, құрметті. Обязательно күтемін. Талаптарыңыз қандай? Талаптарым, маған андай мужественный ұлдар ұнайды. Мысалға, кімнің, кім сияқты? Ержан сияқты. Қалшылар арасында жоқ па деймін. Прям андай кулагыңды ұстайды ғой осылай. Маған мінезін, ой, мінезімді көрсеткенде Ашса алақанында, жұмса жұдырығында болатын адамсың ба? Ал. Ашса алақанда, жұмса жұдырықта Иә. болатын адамсың ба? Жоламаннан ұзын екен даже, иә. Менімен бірдей ма, қысқа ма, что-то түсіне алмай тұрмын. 2 метр шықпайды екен. Сен 2 метр емессің, иә? Жоқ, менің бойым 1,93 қой. Сенімен бірдей ғой енді, примерно 2 метр ғой енді. Сондай сияқты. Қалайсың, Галина? Не жаңалық? Жақсы, өздеріңіз қалайсыз? Бүгін что-то ашық көйлек киіп алған сияқты, киетін сияқтысың, иә? Көрсеңізші өйтіп менде. Жоқ, ашық көйлек киетін секілдісің, көйлегіңді көрсетіп жатырмын. Көйлек, иә, шортик қой, шортик көйлек менде. Шорты көйлек киіп шығасың ба бүгін? Бәріне сәлем, қалайсыздар? Бүгін жұма екен. Енді жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз бәрі қабыл болсын деймін. Бақытты болыңыздар, ең главный, дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар. Бүгінгі күнге сіздерге сәттілік! Қайырлы таң баршаңызға! Достар, қалдарыңыз қалай? Мен Алматыға аман есен қазір жеттім. Жаңа інім, күйеу балам, үшеуміз таксимен келдік. Жаңағы мамам өзінің інімнің машинасымен келетін болды дағы, сонымен ауыстық та, таксимен жетіп алдық аман есен. Ауа райы күшті болып тұр, таңғы салқын. Қолыма пакет, магазиннен үйге су алып келе жатырмын. Ал той көп болсын! Той өте күшті өтті. Аман есен таңғы салқынмен үйге жетіп алдық.